Assalomu alaykum. Xush kelibsiz mening YouTube kanalıma. Bugün xamirdan, durajli xamirdan bulochkalar pishiramiz. Chay bilan ichishga shirin bulochkalar bo'ladi. Men sizni barsin o'rgatib ketaman. Mana bulochkalarimizni menim sindirganda ko'ringiz. Endi yumshoq ichini meni yong'oq bilan shuka kremni qo'ydim. Шунды емышак, мына мен қамырымны башладым. 500 грамм ұн алдым. Ұнға дрожжи қойдым. Ярым чашка қоямын. Сүт, сүттен соң тұқым қойдым бітті. Бір чашка қашығы тұз қойдым. 80 грамм шекер қойдым. Қамырымызды ясар үшін. И өсімлік майы. Мен 100 граммға шығы қоямын, 100 граммға яқын қойдым. Бір пакет ванилин қойдық. Қалған сүтімізні қоябыз қамырның ічіге. Май, май пішіреген шедрелердіден алдым. Мен 75 грамм май қойдым. Қазір барын аралаштырып, қамырымызны басамыз. Мына қамырымыз шунды юмшақ болырға тиеш. Қазір даяр болған қамырымызны 30-40 минутта қоямыз. Мына біздің қамырымыз нендей гүзел шықты, чырайлы шықты. Ана қазір қауасын шығарып 3-ке бөлеміз. 3-тен соң мына һәр бірсін кейін 4-ке бөлеміз. Мына һәр бұлышқының үйігінен 4 кішкене, кішкене деп кішкене емес, бұлышты біз шығады. Булочкамызның қамырын қол білән ачамыз. Ичіне яңғақтан қылынған чөкі кремлі татлы қоямыз, шырын қоямыз. Қамырымызны шынаққа япыштырып, бұл әзгіне тартып, мәмінді қазір кесіп шығамыз. Сізге көрінерге болсын деп яқынырақ қойдым. Қазір қамырымызны мына пычақ білән кесеміз. Барын. Мында кесілген қамырымыздан фигуралар ясайбыз. Қамыр бек юмышақ, дрожжевой болғанға кесілі, түрлі яққа бөліні, үзілмей, пластилин көп. Ләкен мәзәсі чөк гүзәл. Бұл бірінші болышқымызды ясап қойдық. Мына екіншісін ашамыз қазір. Қол білән ашамыз барында. Мұнсына башқа булочка сізге көрінмәді енді, бұны ұзын үйтіп ясап, біз соңыдан көрерсіз. Екінші, үшіншісіне мына шекер себіп, әзір аны орайбыз, рулетқа құшатып орайбыз да, кейін әзгіні яямыз. Қамырымыз тартылсын деп қошып, мұнда да тоже пычақ білән кесіп фигуралар ясайбыз. Ясайбыз да, кейін продвинға қоямыз. Біз ясағаншы бары қамырларымыз, ясаған фигураларымыз булочкалар бары көтәрілі. Соңынан юмыртқа себеміз, сүртеміз. Қазір мына мен мында корица білән шекер қойдым. Тоже алдағыдағыдай түгерек рулетка ясап, қамырымызны қуалап ұзайтамыз. Аны да алдағыдай күбік кесіп фигура ясайбыз. Мында корицаның бек кейде гүзел, таты да шекер білән. Булышкаларымызны қамыры көп болғанға, көп таты нәрселер болғанға, қамырыбыз бек гүзел көтәрілді. Үшен бек гүзелге оқшайды. Мына барсын шуны қақылып, кесіп фигуралар ясап, продвинға қойдық. Қазір мына бұнысын башқа түрлі ясайбыз. Мұна қазір фужер қойдық. 10 тілімге кесеміз қамырымызна. Мұннан гүл шешек қыламыз. Екісін бірге япыштырып, мұнда 5-ті шығады. Бізнің гүл шешек болды бұл. Гүлге ұшаған болды. Ортасынан, ортасында өзі біз ясаған чөкі кремнан қоямыз ана.
сылайтырып, бу агып түшмей, анда орешка болганга кейин, ул бизни яңгак болганга кейин күтүп турады. Мына биз бары булочкаларыбызны ясап булдык. Азыр йомуртканың сарысы белән үсләренә сүртүп чыгабыз. Барсында буларны сүрткәннән кейин, азгына биз камырыбызны күттүк кабарганын. Азыр аны духовкага пишергә куябыз. 180 градуска үсте кызарганчы тутабыз. Бу где-то 25 минут, 30 минут кача. Апалар, сиңгелләр, бу беренче партия минем булочкам пиште. Күрәсез нинди чырайлы, балаларга да бик яраталар алар. Мин сезгә уйлаймын, минем булочкаларым бүген пишергән якты диеп. Сезгә барыгызга да якымлы ыстаха. Әгәр сезгә яксына, минем YouTube каналымдагы абуна булың. Барыгызга да хуш сау булың. Саламат булың.